Сәлем достар, осындай әдемі, ерекше, оңай десерт дайындағыларыңыз келсе, видеоның соңына дейін қарауға кеңес беремін. Ол үшін бізге сүт 1 литр, 1 шоколад Қазақстан және агар, сосын 100 грамм шекер қажет. Көріп отырғандарыңыздай, холодильникте тұрған шоколадты алып, осылай теркіден өткізіп алам. Жақсылап. Көріп отырғандарыңыздай бәрін жасап алдым. Қызып тұрған қазанға 1 литр сүтімді құйып алам. Сүттің беті жыбырлап, енді қайнайын деп атқан кезде жаңа дайындап қойған шоколадымды салам. Көріп отырғандарыңыздай шоколад салып, оның үстіне шекер салам 100 грамм. 100 грамм, яғни шай кесемен 1 кесе. Және оның үстіне былғап аламды. Жақсылап былғап, бір қалыпқа келгенше былғайым. Сосын көріп отырғандарыңыздай үстіне агар, яғни 1 литр сүтке 2 ас қасық салынады. Енді бір қалыпқа түскенше осыны жақсылап былғап отырамыз. Отты астын орташа қылып қойсаңыздар болады. Мықты қыздырып та емес, мықты жайда емес. Міне 10 минуттай осылай былғап. Нәтижесінде бір келкі болды. Яғни шоколад еріп, агар араластырылды. Енді көріп отырғандарыңыздай, жаңа сүттің қорабын лақтырмай, соның аузын кесіп, соған құямыз. Сұйық болады, бірақ ол суығанда қазір қоюланады. Коробкаға құюдың мақсаты іші фольга болғасын, ол пырсып қалмайды. Формасын жоғалтпайды, әдемі форма болып шығады. Сол себепті сол манаға сүттен босаған қорапқа құйып алсаңыздар болады. Осындай сұйық болып тұрады. Үште 2 сүтті пайдаландым. Міне көріп отырғандарыңыздай осылай холодильникке мұздатып алам 1-2 сағатқа. Дәмін көруге жиендер дайын отыр. Қазір жиендердің бағасын естіп білеміз. Байгайниндік жиендер. Міне осындай десерт. Дайындау жолы өте оңай, жеңіл. Жиендерге ұнайды деген ойдамын. Жұп-жұмсақ. Кіші жиенге ұнады. Үлкеніне де ұнады.
Dende. Vaa dende. Dende.